Ассаламу алейкум, апта ортасындағы ақпараттар легімен таныс болыңыздар. Қазақстан ресми түрде Африка деңгейіндегі кедей мемлекеттердің қатарына кірді ме? Бізден кейін төмеде тұрған Нигерия, одан кейін Өзбекстан ең соңғы орында. Елдегі ең төменгі жалақы 42500 теңге, қашан өседі? Бұл ақшаға қымбатшылық жайлаған біздің елде қанша күн өмір сүруге болады? Қазіргі таңда біз 2 айдың коммуналдық төлемін төлемей отырмыз. Президент жер ешкімге сатылмайды дейді, ал депутаттар неге басқаша ойлайды? Жерді сатуға, сондай-ақ жерді жалға беруге ұсыныстарын жолдаған еді. Сонда жерді сатуға жарияланған мораторий уақыт аяқталса, президенттің сөзі түкке тұрмай қала ма? Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында халыққа таратып беретіндей ақша қалмаған ба? Президенттің азаматтарға зейнетақы жинағында қаржының қажетті бөлігін беріңдер деген тапсырмасы неге орындалмай жатыр? Депутаттар не дейді? Қазақстанның қорғаныс саласында дау-дамай неге көбейіп барады? Қарасыңыз, маңдай терімен, маңдайыңызды сыпырып-сыпырып тасыңыз, алпысқа келіп, аяғыңыз ақсаңдап сұрып кетіп жүрсің, еңбек етеміз. Әскери құрылыс Астана мекемесі ондаған адамның миллиондаған ақысын жеп тайып отырған ба? Негізде сұрақ жоқ деп қарамай қайтарып жіберді. Ресей һәм Белоруссиямен бір одақта болсақ та экономикалық өсіміміз әртүрлі. Бәрін түгендемей-ақ ең төменгі айлық көрсеткішті мысал қалсақ. Ресейде ең төменгі жалақы былтырдан бері 5,5%-ға, Беларусьте 6,7%-ға өскен екен. Ал Ресеймен кез келген одақтастықтан бас тартқан Украинада ең төменгі жалақы былтырдан бері 27%-ға көтеріліпті. Біздегі ең төменгі жалақы, яғни 42500 теңге, 2 жылға жуықтаса да еш өзгерген жоқ. Тіпті 2%-ды медициналық сақтандыруға ұстақ балған кезде одан сайын азая түседі. Бүгін мәжіліс депутаты Айбек Паяев бұған алаңдаушылық білдіріп, дәл осылай жалғаса берсе, Нигерия секілді кедей мемлекеттердің алдын орауымыз мүмкін екенін ескертті. 7 баланың анасы Гүлнар Рахымжанқызы балашағасын алтын алқа наградасын алатын жәрдемақымен асырайды. Бір ай бұрын ғана жұмысқа тұрған жолдасының тапқаны ішіп жемнен артылмайды екен. Үйдегі 9 адамның бір айлық шығыны кемінде 300 мың теңгенің үстінде. Оған қоса ай сайын төлейтін несиесі бар. Айран, сүт өнімдерін күнделікті аламыз. Және нан. Қазіргі таңда біз 2 айдың коммуналдық төлемін төлемей отырмыз. Өйткені біздің бар зейініміз балаларға ауып отыр. Бұған киім кешек, азық түлік пен дәрі дәрмектің балабақшаның ақысын қосыңыз. Ал бізде биылда минималды жалақы 42500 теңге деп бекітілген. Бұлай кете берсек, кедей мемлекеттердің де соңында қалуымыз мүмкін деп Асқар Мәминге Айбек Пияев депутаттық сауал жолдады. Қазақстанда номиналды ең төмен жалақы өзгерген жоқ, және 42500 теңге болып тұр. Бірақ сақтандыру сияқтарының өсуіне байланысты нақты жалақы былтырғыдан төмендеді, және қазір 37400 теңгені құрайды. Бізден кейін төмеде тұрған Нигерия, одан кейін Өзбекстан ең соңғы орында. Депутаттың айтқанын әрине ел бұрыннан бері айтып жүр. Табыс негізі 150 мың болу керек, 42500 жетпейді. Жетпейді. Бәрінесе қымбат қазір. Күн көре алмас, қиын. Заправкасы қымбат. 37400 теңге расында аздық етеді, өйткені азық түлік себетінің өзіне, яғни ең қажетті деген нан, сүт, жұмыртқа, күріш, ірімшік, ет пен жеміс жидекке айына кемі 25200 теңге есептелген. Қарашадағы мәлімет бойынша былтыр елімізде азық түлік 8,3, азық түлік емес тауарлар 4,5, ақылы қызметтер бағасы 3%-ға көтерілген. Кедей болып кетпек деп дабыл қаққан Айбек Пияев біздегі ең төменгі жалақы алатын азаматтардың жағдайы нашарлағанын айтты. Олардың лайықты өмір сүру үшін ең төменгі айлықты есептегенде орташа жалақыны ғана емес, сол отбасында жұмыс істемейтін адамдарды да ескеру керек деді. Ал қайтадан үкімет басшылығына келген Асқар Мәмин бұл мәселені қалай шешетіні әзірге белгісіз. Айбар Төлжанұлы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Нұр Сұлтан. Ал ақжолдық депутат Берік Дүйсенбинов Макс Боқаевты кешірім сұрап босатуымыз керек деп есептейді. Өйткені кезінде шетелдіктерге сатылып кетуге азақ қалған қазақ жерін қорғап, заңға мораторий енгізуге әкелген Макс сияқты азаматтар ұйымдастырған митингтер дейді ол. Телефон арқылы берген сұхбатында бұл азаматтық пікірім деген Дүйсенбинов парламентте Асқар Мәминге. Жер кодексіне қатысты мораторий биыл аяқталады. 5 жыл ішінде нақты не шешілді деген сауал жолдады.
Ақжол партиясы үкіметтің жанындағы жер жөндеу комиссияға шетелдік компаниялар мен азаматтарға жерді сатуға, сондай-ақ Қазақстан мен шекаралас шет мемлекеттер мен олардың азаматтарына жерді жалға беруге тыйым салу туралы ұсыныстарын жолдаған еді. Бірақ белгісіз себептермен комиссияның қорытынды хаттамасына бұл енгізілмей қалды. 2016 жылғы жер митингтерін еске салған Дүйсенбинов жер кодексіне ешқандай өзгеріс енгізілмесе мораторий аяқталған кезде бұрынғы заң қайтадан күшіне енетінін айтты. Яғни жер кодексінің 24-ші бабына сәйкес ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді шетелдіктерге жалға беру мерзімі 10 жылдан 25 жылға дейін ұзартылады. Естеріңізге түсірсек, 2016 жылдың 1-ші шілдесінен бастап ауыл шаруашылығы мақсатындағы 1,7 миллион гектар жер аукцион арқылы сатылымға шығатынын Ерболат Досаев айтқан еді. Сол кезде еліміздің әр аймағында бұған наразылық білдірген митингтер өткен. Даулы мәселені шешу үшін сол уақыттағы президент Нұрсұлтан Назарбаев жер реформасы жөніндегі комиссия құруды тапсырып, 2021 жылдың аяғына дейін шетелдіктерге жер беру мәселесіне мораторий енгізу туралы жарлыққа қол қойды. Жаңадан сайланған депутаттар үкіметтің азаматтарға зейнетақы қорындағы ақшаның бір бөлігін беру туралы президент тапсырмасының орындалмай жатқанында сынға алды. Заң күшіне енгеніне 20 күн өтсе де жауапты министрлік қордағы қаржының берілу тәртібі әлі дайын емес деп отыр. Аманжан Жамалов халық әлі күнге дейін зейнетақы қорындағы бір реттік төлемді ала алмай отырғанын алға тартты. Айтуынша, қазір 761 мың азамат ереженің дайын болмауы кесірінен тұрмысын түзеуге қажетті қаржыға қолдары жетпей отыр. Сондай-ақ ол пәтерді 5 жылға дейін сатуға болмайды деген шектеуге наразы. Өйткені министрлік өкілдері көптеген жайттарды ескермеген деп есептейді. Отвечать интересам граждан. Отандастарымыздың құқығы шектелмеу керек. Сондай-ақ президенттің тапсырмасымен елдің осы мүмкіндікті күтіп отырғанын ескеріп, жедел түрде зейнетақы қорында жиналған қаржының бір бөлігін пайдалану бойынша нормативтік құқықтық актілерді тезірек қабылдауды сұраймын. Ал индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі Аманжан Жамаловтың депутаттық сауалына қатысты жауап берді. Ведомство өкілдерінің айтуынша, тұрғын үй үшін зейнетақы бөлігін алу механизмі осы айдың аяғында дайын болады. Қазір нормативті құқықтық актілер әзірленіп жатыр, дейді олар. Зейнетақы жинақтарын тұрғын үй жағдайды жақсарту үшін пайдаланатын қаражаттар туралы ережелер негізінде бірнеше мемлекеттік органдар, мүдделі мемлекеттік органдар арқылы өтеді. Олардың ішінде Әділет министрлігі, Еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігі және қаржылық реттеу агенттігі. Қазіргі таңда бұл ережелер ұлттық банкте рәсімдеу процестерін өтіп жатыр. Бүгінгі мәжілісте ауаның ластануы да айтылды. Яғни күні кеше 1 текше метр ауаның ластануы Алматыда 500 микрограммды көрсеткен. Мінекей. Бұл қалыпты нормадан мүлдем асып кеткендігін білдіреді. Ал Алматы әкімдігі экологиялық ахуалды жақсарту үшін не істеп жатқандарын айтқысы жоқ. Бүгін мәжіліс депутаты Айжан Сқақова көк түтінге тұншыққан алматылықтардың мәселесіне үңіліп, премьер-министр Асқар Мәминге экологиялық ахуалды шешуге кедергі келтіріп тұрған бірқатар мәселелерді жіпке тізді. Бірақ Алматының әкімдігі бұған дейін экология департаментінің ұсыныстарын да іске асырмапты. Жеке сектордағы үйлер 100% газдандырылмаған. Біздің мәліметімізге сәйкес 3000-нан аса үй әлі газға толық қосылмаған. Кіріп шығып жатқан күнделікті көліктер жіті бақыланбайды. 2020 жылдың басынан бастап осы нақты ұсыныстар Алматы қаласының әкімдігіне жолданған, алайда қазіргі уақытта бірде бір жауап келген жоқ. Алматының ауасын ең көп ластайтын екінші жылу электр станциясын тіпті газға көшірудің де қажеті жоқ дейді кейбір мамандар. Одан да Алматыдағы ыстық су кен орындарын осы электр станциясына жалғау қажет деп есептейді. Ал дәл осындай ұтымды жобаларды қалалық әкімдік қабылдамай, тек осындай Алматының экологиялық ахуалын көрсететін LED-экрандарды қоюмен әлі күнге дейін әлектейді олар. Техника ғылымдарының докторы Тоқтамыс Нүсіпқұлы Алматыдағы 3000 метр тереңдіктен шығатын 65 градус ыстық су таусылмайтын мәңгілік қор көзі дейді. Алдамыған елдердің өзі жер астынан шығатын 20-30 градустағы ыстық суды олар жылу жүйесіне тиімді пайдаланып келеді, дейді ол. Бұл ауа массасындағы қалдықты азайтудың ең ұтымды тәсіл екенін айтқан профессор 5 жылдан бері тікелей президентпен Алматы әкімдігіне қаланың аспанын шайдай ашатын тың жобасында қоса ұсынып келеді екен. Құбырлар жүйесі арқылы неде ішінде үлкен жасанды жел өзенін тудыру, сол жасанды жел өзендерін
мына Алматы қаласының аспанда төніп тұрған қара неге түтін қалдықтарына шамамен 150-200 метрде соған тура бағыттау, сөйтіп түнгі мезгілде оңтүстік батыстан соғатын желмен бағыттас болатын желді жасанды жел ағынымен, күші жасанды жел ағысымен қаланың солтүстік шығысына қарай ығыстыру. Лас ауаны қабылдап алатын биік мұнаралар орналасқан шаң сорғыштар орнатылады. Шаң сорғыштар жаңағы лас ауаны қабылдап, зиянды қалдықтардан ажыратып, ары қарай таза ауаны Есік, Талғар, Қапшағай басқа елді мекендерге жібереді. Ал Алматының әкімдігі қаланың экологиялық ахуалын жақсартуға қатысты атқарып жатқан жұмыстарын жіпке тізіп айтып беруге құлық танытпады. Тек жылына 38 мың тонна қалдық шығаратын екінші жылу электр станциясын газға көшіру жұмыстары 2025 жылы бітеді деп жоспарлап отырғандықтарын ғана жеткізді. Әйгерім Ердәулет, Влад Шишко, Информ бюро, Алматы. Аса ірі көлемде бюджет қарысын жымқырт деп айып тағылған экс-министр Елжан Біртановтың үй қамауындағы мерзімі ұзартылды. Бұл шектеу 28 ақпанға дейін созылып отыр. Біртановтың адвокаты Нұрсұлтан қалалық соты экс-министрдің үй қамағындағы уақытын 4 айға ұзартқан туралы хабарлады. Сот осымен үшінші рет өтіп отыр. Сөзінше Елжан Біртанов өзінің кінәсіз екенін айтып, мемлекеттік айыптаушы таққан айыптарды жоққа шығарған. Естеріңізге сала кетейік. Экс-министр 25 маусымда денсаулық сақтау министрі қызметінен босатылды. Ал Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдаған үндеуінде елдегі эпидахуалдың қиындап кетуі министрліктің бұрынғы басшылығының қатесі деген еді. Бүгін өскемендік көппалалы аналарда отбасындағы зорлық-зомбылыққа қарсы заң жобасына наразылықтарын білдірді. Қала әкімдігіне барған өтініш иелері жаңадан сайланған депутаттарға үміт артып келіпті. Алайда аналар пікірлерінде бізге жазып әкеліп беріңдер деген депутаттарға пошташының қызметін атқармаңдар деген шарт қойды. Өтініш иелері бірнеше күн бойы жалынып жүріп әрең дегенде әкімдікке кірген. Ал депутаттардың бірі тіпті түскі асымызды ішкізбей қойдыңдар ғой деп өкпелеп қалған екен. Көппалалы аналар талқыланып жатқан тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы іс-қимыл туралы заңға байланысты депутаттармен кездеспек болғанына бірнеше күн болған. Жиналғандар алғашында алғашқы мәслихаттың сессиясы наурызда өтетінін айтып, депутаттар кездеспеуге тырысты дейді. Бірақ түрлі сылтау айтылғанына қарамастан, бүгін сағат 1:30 кездесуге көндірген. Қойған талаптары да біреу: бұл заңды қабылдатпау. Біздің мемлекетімізге керек емес заң. Әңгіменің қысқасы осы: ол талқылай беретін, талқылай беретін, бір-бірімізге жазып апаратын ол ондай емес. Гүлжамал Бершімбекова сенім артып келген депутаттары ұсыныстарыңды жазып әкеліңдер дегеннен кейін осылай күйінді. Өтініш иелерінің бәрі де егер өзіміз жазсақ депутаттардың керегіне деген сауалды депутаттардың өзіне қойды. Жазыңыздар ұсыныс, біз ары қарай жібереміз дейсіз. Сонда сіздер почтальонның қызметін атқарып тұрсыздар ма? Ол дұрыс емес. Сіздер біз неге халық әр кезде болып біткеннен кейін барып шулайсыздар? Сіздер сонымен осылай екен ғой, сонда қалай? Қарсы болған халықтың айтпағы заңдағы баптар, құжатта көрсетілген тармақтардағыдай өмір сүрсек, бала тәрбиесінен айырыламыз дейді. Сонда да депутаттар көппалалы аналарды айтқанына көндірді. Сондықтан мен сіздерге тағы да қайталап айтамын, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламаларды үйлестіру бөлімінің басшысымен бірлесіп, ұсыныстарыңызды әзірлеңіздер. Біз заңгерлерді сіздерді шақырып, реттеп жоғары жаққа жібереміз. Аналар мен депутаттар қаңтардың 22-сі күні дөңгелек үстел басында тағы да кездесетін болып тарқасты. Жан Болат Саняз, Информ бюро, Шығыс Қазақстан облысы. Ақмола облысында жол тазалайтын техника құбырды талқандап кетіп, бүтін бір ауыл халқы ауыз сусыз қалды. Жарылған құбыр дауласы жүріп, 5 күн өткен кезде әрең жөнделген. Алайда ауыз су әлі берілген жоқ. Судың жоқтығынан 20-дан астам тұрғын үйді орталықтандырылған жылу жүйесінен ажырату қауіп төніп тұр. Аққар көк мұзда бүрсең қаққан жұрттың түйткілді мәселесін Ерболат Серікбай тыңдап қайтқан еді. Халық сорлатып қойды ғой, ешқандай мәселені шешпейді мұнда, су жоқ қой. Бұл 500-ден астам тұрғыны бар Гранитный ауылы. Облыс орталығы Көкшетаудан 20 шақырым жерде. Қыс келсе бірде жылу, бірде судың құбыры жарылып, бүрсең қағамыз дейді олар. Не бұрыма болды ғой, су жоқ қой. Халық бақылаш кемін, аннан мұннан шамасы келгенше тасып жатыр. Канализация істемейді, уақытында жол ашылмайды, жолға үлкен үлкен тастар түсіп кетеді. Машинамен не жаяу жүре алмайсың, мектептің жолдары бәрі дұрыспайды. Ешқандай техника істеңге істемейді, әкімді ұшы көрмейміз. Балық басынан шіріп дейді, бастар кіші қозғалу керек, халық енді қашан сорлай береді. Аудандық тұрғын үй шаруашылығының қызметкерлері ауыз суға жарымай отырған ауылға 6 күнде аяңдап әрең жетіпті.
как проводили работы по очистке дорог. Қар тазалау жұмыстары кезінде арнайы техника су құбырын талқандап кеткен. Бұл туралы біз тек қаңтардың 18 ғана естік. Құбыр жөнделді, бірақ судың қысымы жоқ. Ендігі кезекте су сорғызатын құрылғын ауыстырамыз. Қыс мезгілінде тағы қай жерде құбыр жарылған анықтау қиынға соғып жатыр. Ауылға ауыз су берілмегелі 6 күннен асты. Су болмағандықтан 20-дан астам тұрғын үйді орталықтандырылған жылу жүйесінен ажырату қаупі төніп тұр. Мұнда су жылу жүйесіне жауапты белгілі кәсіпорын болмағандықтан тиісті құжаттарды түгендеп жүрміз, дейді ауыл әкімі. Бір жерде тағы бір прорыв бар шығар. Соны іздеп іздейді, қазір үйге жүріп жүріп. Канализацияның 60-шы жылдары ма үй салынды ғой үйлер. Содан бері неткен жоқ қой, капремонт болған жоқ. Қазір коммуналдық қызметтен келген жұмысшылар ауыл сыртындағы су сорғыш құрылғыны ауыстыруға кірісті. Алайда ауыз судың қашан берілетінін дөп басып айту қиын, дейді олар. Ерболат Серікбай, Ермек Махметов, Информбюро, Ақмола облысы. Атырауда әскери бөлімдерге шаруашылық қызмет көрсеткен жұмысшылар еңбек ақыларын ала алмай жүр. Оған қоса міндетті әлеуметтік төлемдері жарты жылдан бері аударылмаған көрінеді. Ал азаматтарға жұмысын істетіп алып, ақыры ақшасын бермей отырған әскери құрылыс Астана жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Қорғаныс министрлігіне қарасты мердігер компания болып шықты. Бұл әскери құрылыс Астана компаниясы батыс филиалының жұмысшылары. Олар Атыраудағы әскери бөлімдердегі шаруашылық қызметтерді атқарған. Компания жарты жылдан бері барлық әлеуметтік төлемдерді аудармаған, былай тұрсын, 90 айының еңбек ақысында төлемеді жұмысшылар. 50 мың теңге зарплат аламыз, 44 мың кредитім бар, мысалы менің. Декабрьден бері қарай зарплат жоқ, и пенсионный фонды, мен пенсионный возрасттағы адаммын. Бізден ұстайды зарплатымыздан, негізге пенсионымызға құйылмайды. Қаражымыз маңдай теріменен, маңдайымызды сыпырып жүріп, жасымыз алтыс қайдан, аяғымыз ақшаңдап жүріп, сөйтіп жүріп, еңбек етеміз, еңбегімізді ала алмаймыз. Ешқайсына не пенсионный фонд төленіп жатқан жоқ, не жаңағы страховой полис төленіп жатқан жоқ. Енді больницаға барып қаралса, өткенде жаңағы кісі барып қаралса, қарамапты. Красный жанып тұр, сізде неңізде страховкаңызда жоқ деп қарамай қайтарып жіберіпті. Қорғаныс министрлігіне мердігер компания жұмысшылармен келісім шартты жылдың соңында тоқтатқан. Енді олар төлемдері мен еңбек ақыларын қалай өндіріп аларларын білмейді ал. Наразы топқа келген еңбек инспекциясы тексеру басталғанын айтты. Компания атыраулық 60-қа жуық жұмысшының еңбек ақысына 8 миллион теңге, сондай ақ міндетті әлеуметтік төлемдерге 1,5 миллион теңге шамасында берешек екен. Вопрос решается сейчас совместно с представителями прокуратуры, инспекции труда, министерства юстиции. Когда есть действительно задолженность по заработной плате, задолженность возникла в связи с наложенными арестами. Надеюсь, что либо на этой, либо на следующей неделе вопрос решится, задолженность оплачена. Ұжымдық арыздарын алып, тіркетіп, сосын бұлар бойынша мекемеге тексеру тағайындаймыз. Әскери құрылыс Астана батыс өңіріндегі, яғни Атырау, Ақтөбе, Ақтау қалаларындағы әскери бөлімдерге қызмет көрсеткен. Осы жүздеген жұмысшыға 30 миллион теңге көлемінде қаржы берешек екен. Жанат Молдашева, Фархат Ташбаев, Информбюро, Атырау облысы. 30 тәулікке қамауға алынған Алексей Навальный түрмеде отырса да, Кремльдегілерге түк тыныштық бермейтін түрі бар. Кеше оппозиционердің YouTube-тағы арнасында Путинге арналған сарай ең үлкен жемқорлық тарихы атты 2 сағаттық фильм жарияланды. Бұл материал YouTube-қа шыға сала 1 сағат ішінде 1 миллион көрсетілім жинап үлгерді. Мы зайдем туда, куда никого не пускают. Мы попадем в гости к Путину. Қазірдің өзінде 24 миллион көрсетілім жинап үлгерген фильмнің астында 700 мыңға жуық пікір жазылыпты. Навальный Владимир Путин мен оның жақтастарының мансап жолын қалай бастап, бүгінгі билікке қалай қол жеткізген баяндауға тырысқан. Фильм ортасында Краснодар өлкесі, Қаратеңіздің жағалауында орналасқан 7800 гектар жері бар. 17 мың шаршы метрлік зәулім сарай көрсетіледі. Алексей Навальныйдың айтуынша, жерінің асты мен үстіне дейін құрылыс салынған сарай Владимир Путинге тиесілі. Ал Ресей президенті Дмитрий Песков, Ресей президентінің хатшысы, баспасөз хатшысы Дмитрий Песков журналистердің фильмді көрдіңіздер ме? Бұл сарай президенттік ме деген сауалына фильмнен таныспағанын әрі оның өтірік екенін айтты. Тікелей эфирде Информбюро. Алматылықтарды алаңдатқан Алтын Орда маңындағы көпір құрылысы қолданысқа берілмеді. Жаңа жылға дейін құрылыс жұмыстары аяқталады деген шенеуніктердің уәдесі жалған боп шықты. Көліктер сол жерде, сол қалпы әлі сағаттап кептелісте тұрады. Күніміз жолда өтіп, қалаға кіріп шығу әбден қиындап кетті деген жүргізушілер 10 жолақты транзиттік тас жол биыл бітеді дегенге сенбейтіндерін жеткізді.
В этом году. Қазір құрылыс нысанын жоспар бойынша өткізуге дайындап жатырмыз. Жол құрылысымен қатар тағы Райымбек Алтынорда апорт саудилерінің алдына жаяу жүргіншілер көпірін саламыз. Ал Асыларма маңындағы кер айналу жолы алдағы жылы толық бітеді. 2020 жылдың 12 қарашасында Қуаныш Рахымжанұлы бізге берген сұхбатында Алматы-Бішкек тас жолындағы 4 шақырымға созылған Алтын Орда көпірі қолданысқа беріледі деп еді. Алайда жаңа жылдан бері 20 күн өтті. Көпір құрылысы әлі аяқталмаған. Әлі бітеді екен деп ойламаймын, білмеймін. 6 жылдан бері, например, бітетін болса, ендігі бітетін еді. Қазір мынадан шықсаң, ана жерден бастап пробка, пробка, мына жер ғана пробка емес енді. Ар жағы деген ол үшін бітіп отыр, аяқ жағы қаскеленге кетіп қалады ғой. Құрылыс қожайынның уәдесіндегі 150 адамның жартысында мынау құрылыс алаңынан көрген жоқпыз. Бәлкім қаңтардың қысынан қысылды ма, әлде жауған мына жауыннан жасқанды ма, жұмыс жүргізіп жатқан қалың құрылысшыларды көрген жоқпыз. Азынан кешке дейін бос жол жасалғалы бері осы жердеміз ғой біз. Біреу жасап жатқан жоқ. Осы міне осы биыл ғана қимылдадым, өтірік айтпай қойып, осы жерді бітірдім, мына жерді бітірдім, болды. Күніміз кептеліспен өтіп, көпірдің қазіргі күйіне көзіміз үйреністі деген мұндағы көпшілік келер жылы аяқталса да разымыз дейді. Өйткені зарыққан жұрт қазір кептелістен қашып, сол маңдағы төте жолдарды жаттап алдық деп күледі. Ал Қазавтожол басшылары 150 адам екі ауысыммен жұмыс істеп жатыр десе де, қазір нысанда 80 адам ғана. Оның үстіне жауынды күні дәнекерлеу жұмысын жүргізбейміз дейді. Сондықтан құрылысшылардың көп бөлігі қазір негізгі эстакадаға жұмылдырылғанын айтады. Ал базар алдындағы көлік кептелісі негізгі жол ашылғандықтан едәуір азайған деп отыр. Өткен жылғы жоспар бойынша қазір екі жақты жол қозғалысын аштық. Жаяу жүргіншілердің үш ірі құрылысын аяқтадық. Қазір негізгі эстакаданың қаңқасын арматурамен бекітіп жатырмыз. Қазір құрылыс алаңында еш қиындық туындап жатқан жоқ. Қазавтожол басшылығы уәдеткеніміздей 10 жолақты жолды толық ашып, жолдың жиегіне жарық орнаттық дейді. Ал транзиттік трассадағы таға тектес эстакада осы жылы толық аяқталып бітеді деп отыр. Әлібек Шынтемір, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы. Баяғы жартас, сол жартас. Жылда қаңтар айында жоқ болып кететін дәрілер биылда жоқ. Еліміздің әр өңірінде арна есепте тұрған науқастар тегін алатын дәрілерін дәріханалардан таппай жүр. Тіпті дәрмен ғана күн көрген жандардың арасында қажетті еміне жарты жылдан бері қол жеткізе алмай жүргендер де бар екен. Гүлжан Бөлекбаева Өскемен қаласында тұрады. Науқас баласының жасы 18-де. Тұрақты түрде қабылдайтын трифтазин мен циклодолды өткен жылдың мамыр айынан бері ала алмадық дейді. Ал дәрігері жаңа жылдан кейін жоқ болып кеткен азалептол тек ақпан айының аяғында ғана берілетінін айтыпты. Январь басталды. Менде уайым, осы дәрі туралы уайым көбейіп кетті. Дәріге бардық, дәрі жоқ. Осы екі пластик дәріні сіңілдерім арқылы әркімнен сұрастырып жүріп, әзір тауып, қазір күнде соны ішіп жатырмыз. Ал бұл февральда ғана болады дейді осы дәріні. Любовь Заболотная 6 жылдан бері гипертониямен ауыратын айтады. 70-ден асқан зейнеткер мемлекет миллиардтап ақша қалдыратын дәрі-дәрмектерді ала алмай жүргендердің бірі. Тегін берілуі тиіс препараттар жарты жылдан артық берілмей келеді екен. Сонда дәрі және оған жұмсалған ақша қайда кетіп жатқанын білмейміз дейді. Приходим, спрашиваем. Күн сайын емханаға дәрі іздеп барамыз. Тендер өткен жоқ, сол себепті дәрі де жоқ деп кері қайтарады. Өткен жылғы жаздан бері ала алмай отырмыз. Ал Сықы фармация компаниясының өкілдері бұл дәрілер елімізде бар, қазір өңірлерге жеткізіліп жатыр деді. Тіпті айтуларынша, қажетті мөлшерден артық дәрілер қоры жасалыпты. Осы пациентті дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етуіне атсалысып жатырмыз. Яғни пациент дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етіледі. Екеуі де. Мамандар дәрі таппаған науқастарға бірыңғай дистрибьютордың 1439 байланыс орталығына хабарласып, тегін ақпарат алуға кеңес береді. Бірақ дәрі іздеген тұрғындар жағдай әлдеқайда басқа шекендігіне сенімді. Нұрболат Жаңабекұлы, Жанболат Санияз, Руслан Жасланұлы, Информбюро. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Онымен өздеріңіз таныстырған Ерқанат Көпжасар. Көп жасай, сау болыңыздар.